Құлпынай жемісін көбіне махаббат, сұлулық, жастық жемісі деп атайды. Ал оның не үшін олай аталатынын бәріміз бірдей біле бермейміз. Оның сырын білгіңіз келсе, мына мақаламызды мұқият оқып шығыңыз. Өйткені біз бүгін сіздерге бұл жемістің адам денсаулығына пайдасы туралы айтатын боламыз. Сәлем достар, біздің арнамызға 97% адам тіркелусіз көрінеді. Егер сіз тіркелмеген болсаңыз, дәл қазір тіркеліп, арнаға лайк басып, соңына дейін көруіңізді ұсынамын. Құлпынай жүрек, қан тамырлары ауруларының алдын алады. Бүгінгі таңда бүкіл әлем бойынша жүрек, қан тамырлары ауруларынан қайтыс болып жатқан адамдар саны күн санап көбейіп келеді. Егер бұл жемісті өзіңіздің ас мәзіріңізге қосатын болсаңыз, аталмыш аурудан алдын алуға болады. Өйткені оның құрамында холестерин деңгейін төмендететін эллогобалық қышқыл бар. Сонымен қатар құлпынайдағы С дәрумені қан тамырларын қалыпты деңгейде ұстайды. Құлпынай жемісі беттегі пигменттік дақтарды кетіреді. Егер теріңізді ағартып, секпілдер мен пигменттік дақтардан құтылғыңыз келсе, бетіңізге құлпынайдан маска жасаңыз. Алайда әуелі білегіңізге немесе басқа жеріңізге жасап көріңіз. Егер бәрі жақсы болса, бетіңізге сала беріңіз. Мұндай масканы аптасына 1-2 рет жасап тұрсаңыз дұрыс болады. Құлпынайдан жасалған маска безеу мен қабынуға қарсы көмектеседі. Егер теріңізге түрлі бөртпелер шығып мазалайтын болса, онда ойланбастан құлпынайдың түйінінен маска дайындаңыз. Себебі оның құрамында тері ауруларымен белсенді күресетін антиоксиданттар бар. Бұл жеміс кәріліктен де сақтайды. Құлпынайдағы антиоксиданттар бос радикалдарға қарама-қарсы әсер етеді. Сондықтан кәріліктің ауылы алыстайды. Ол үшін түскі тамағыңызды ішіп болғаннан соң 40 минуттан кейін құлпынай жеуіңіз керек. Құлпынай тісіңізді ағартады. Құлпынайдың құрамындағы С дәрумені тісті сарғаюдан құтқарады. Оны тұтыну арқылы сіз белгілі бір уақыттан кейін тісіңіздің ағарғанына көзіңіз жетеді. Көздің көруін жақсартады. Жыл өте келе көзіңіздің көруі де нашарлай түсетіні анық. Ол кезде құлпынайдағы С дәрумені, органикалық қышқылдар, флавоноидтер түрлі көз ауруларына қарсы көмектеседі. Құлпынай жеп, сұлулығыңызды сақтаңыз және денсаулығыңызды күтіңіз. Құлпынай бұл ең жақсы қош иістендіретін және тәтті дәмге шақыратын жидек. Оның пішіні жүрекке ұқсайды. Бұл қаншалықты дәмді, әсіресе кілеге немесе шоколад қосылған десерт түрінде. Біз бәріміз жаздың келуін асыға күтеміз. Бірақ құлпынайдың пайдасы мен зияны адам ағзасына қандай әсер етеді? Құлпынайдың пайдасы дәрумендердің жетіспеушілігі үшін жоғары бағаланды. Бұл ішек инфекцияларының және тұмау вирустарының, стафилококктардың және пневмококктардың қоздырғыштарына қарсы тұра алатын құлпынай. Бұл жидек керемет химиялық құрамы бойынша рекордшылардың бірі. Оның құрамында минералдар мен витаминдер бар. Бұл жидек темір мен калийге, магнийге, марганецке, кальций мен мырышқа, фосфор мен мысқа, кремнийге бай. Құлпынай қолдану тәбетті жоғарылатуға және асқоруды жақсартуға, денеге диафоретикалық және диуретикалық әсер етуге, қартаюды бәсеңдетуге қабілетті. Құлпынайдағы органикалық қышқылдар темекі шегудің қатерлі ісік әсерін бейтараптандыратын қасиетке ие. Сіздермен бірге болған Сен іздеген ақпарат арнасы. Видео ұнаса лайк басып, арнаға тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар.